Мен Кореяда 7 жылда істеп көрмеген жұмысым қалмады. Ол жұмыстардың ішіндегі маған ең ыңғайлысы завод. Неге деп ойланып қарасам, мен біреуге қызмет атқаруды ұнатпайды екенмін. Мысалы, официантка болып біреудің тамағын тасып беру, отельде біреулердің артынан жинау, немесе біреулердің үйінде уборка жасап беру. Ал заводта көбінесе таза жұмыс, сенің төбеңнен ешкім қарап тұрмайды, азанда көрсеткен жұмысын кешке дейін өзіңмен өзің жасап жүре бересің. Жазда дала ыстық кезінде заводтың іші салқын болады. Құлағыңа наушникпен музыка немесе подкаст немесе аудио кітап тыңдап жүрсең болады. Стройкада немесе полиядағы сияқты терлеп, шаң тозаң болып жүрмейсің, бірақ айлығы бұл жұмыстардың ішіндегі ең төмені. Әркім жұмысын өзіне ыңғайлатып таңдайды. Стройка немесе полияда жұмысың ауыр болғанымен тез бітіріп тастауға мүмкіндік бар. Ал заводта расписаниемен ровно 8 сағат жұмыс жасайсың. Кешке қосымша 2-3 сағатқа жұмысқа қалдыру мүмкін, ол бөлек төленеді. Мотель немесе кафеде ғана жұмыс істегісі келетін қыздар бар. Әр жұмыстың өзінің артықшылықтары болады. Бірақ маған кәріс апалармен жұмыс жасаған ұнамайды, олар біздің енелерден асып түседі.